Әлеуметтік желі қазір оңай болып тұр. Соңғы уақытта біздің зерттеулерімізше онлайн ойындар арқылы осындай қоғаздар жүргізілетіні болған. Енді оның ішінде Free Fire, тағы басқа ойындар, сосын онлайн команда құрылып ойналады да, көбіне жаңағындай көмекке келетін адамдар болады. Соларға анандай дәрігерлік көмек көрсетеді. Мен жеке ойнап көрген адам ретінде айтып отырмын бұны. Sizin dereceniz kötürülüp bana da kömük teskin gezdi, sizge ait attı. Sonra yazası, rahmet de. Kayta kayta kömük teskin değil, siz bir karşı siyahtı okulası. Sonra ait attı. Biz de Allah koldaydı. Ya, vayım da maydı. Siz karapırsanız o yerde, ana o nerin, Baltık'tan bir bala, ana Vladivostok'tan bir bala, Özbekistan'dan bir bala, Kırgızistan, sütüp, korsulup, komanda jinalıp oturadı. Бірақ негізі айтылатын уағыздар радикалды, кейде бір жихад қарсы шақырушы топтарда соның ішінде кездеседі. Сіз тынышталасыз, менің балам компьютер ойнап отыр, үйде әйтеуір шықпайды деп, бірақ онымен кім ойнап отқанын сіз білмейсіз. Компьютерлік ойындар арқылы да осындай уағыз насихаттар жүргізіледі. Жастарда амбиция бар, бірақ көп құндылық жоқ. Сондықтан бұлар жеке басына келген кезде кейде осының бір өзі приключение іздеп жүретін уақыттары. Экшенді жақсы көреді, сондықтан негізгі акцент осы жастарға жасалады.